қуандық бешімбаевқа қатысты шулы іс шиеленсе түсті Сұралының екінші аптасында да экс министр өзіне тағылған айыппен келіспеді салтанат Нүкенваны ешқашан азаптаған емес деген сотталушы бүгінде бірнеше сағат бойы көсіле сөйледі ал сот залына келген марқұмның әпкесі екі жұптың арағатынасын басқаша баяндат. Көгерлер қандай тың директормен бөлісті Камшат мұхамеджан тыңдап келді түс ауа сот залында куәгерлер тыңдалды алдымен нүкенованың әпкесінен жауап алынды сөзінше олардың арасы салтанат тұрмыс құрған соң алшақтай бастаған қуандықты о баста көрсеткенде ақ бірден қарсы болдым деді ол айтуынша марқұмның өмірі кеуге шыққан соң мүлде өзгерген көрінеді тіпті қарыс сұрауда я лично всегда салтанаттың қары сұрайтын әдеті жоқ еді тұрмысқа шықпай тұрып ұл жақсы табыс табатын шамамен үш миллиондай ғой деймін бірақ тұрмысқа шыққаннан кейін елу жүз мыңдай ақша сұрай бастады менімен мүлде араласпай кетті мен оған хат жазсам айнұр қуандық көріп қоймасын жазбашы дейтін нан соң сұрақ жауап алаңына салтанаттың өлімін тіркеген дәрігер келді көшпелі бригада маманы өздеріне шақырту кешкі сегіздерде түскенін айтты араға сегіз минут салып мейрамханаға жетіп барған бара сала марқұмды аман алып қалуға тырысқанымен бәрі кеш болған көрінеді что она живая не живая бізді бірден вип залын алып келді кірсек жалан аша ел диван үстінде жатыр екен оның үстін көрпемен жауып қойған бірден көмек көрсетуге кірістік еденге жатқызып реанимация әрекетін жасай бастадық көмекшімнен аппаратураны мониторға қосуын сұрадым осы кезде науқас ес жатты тамыр соғысы байқалмады денесі суып кеткен жүрегі соқпай тұрды бүгінгі отырыста бешембаевтың жеке қойын дәптеріне жазылған әйелінің қолхаты да оқылды жазбада бұған дейін салтанаттың берген сертті сөзі айтылған көрінеді оны алқабилер мен судьяға әкшен өніктің адвокаты оқып берді камшат мұхамеджан данияр омар дастан темірбекұлы алматы телеарнасы астана